Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі Түркістан облысының адами әлеуетті дамыту басқармасы Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжі. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер және студенттер. Бүгінгі сабағымыз Қазақстан тарихы. Жалпы білім беретін пәндер пән бірлестігінің оқытушысы Мырзаметова Дилфуза Мырзатайұлы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан-Моңғол жаулаушылығы дәуірінде 13-ші ғасыр. Сабақтың жоспары: Моңғол империясының құрылуы, Моңғол мемлекетінің саяси құрылымы, моңғолдардың Қазақстан жерлерін жаулап алуы. 12-15 ғасырлардың бірінші жартысындағы Қазақстан. Моңғол империясының құрылуы. Шыңғыс хан 1155-1227 жылдар. Ұлы ханның шын есімі Темучин Есугейұлы. Туған жері Моңғолияның Кендітау аймағындағы Онын өзенінің жағасындағы Болдым деген жерде. Темучин 9 жасқа толған кезде әкесі татарлар қолынан қаза табады. 1206 жылы Онын мен Керулен өзенінің жағасында өткізілген Темучинді жақтайтын көш моңғолдардың Қазақстан жерін жаулап алуы Шонжарлардың құрылтайында Темучинді хан етіп сайлайды. Шыңғыс ханның ұлдары: Тұңғышы Жошы хан, екінші ұлы Шағатай хан, үшінші ұлы Үгедей хан, төртінші ұлы Төле хан. Моңғол империясының құрылуы. Керей ханы торы моңғолдардың жеңіске жеткізетін жеңіс хан болсын деген бата береді. Сол жеңіс хан деген сөз моңғолша Шыңғыс хан болып аталып кеткен. 1206 жылы барлық моңғол тайпаларының бас қосқан ұлы құрылтайында моңғол империясы құрылып, оның ұлы ханы болып Шыңғыс хан сайланады. Моңғол империясының саяси құрылымы. Ұлы хан. Ұлы хан мемлекет басшысы ретінде әскери заң шығарды және әкімшілік билік жүргізді. Яса немесе жаса жазбаша құқықтық нормалар мен ережелер. Құрылтай ірі әскери мәселелер, ішкі саясат, Шыңғыс ұрпақтары арасында өлкелерді бөлу мәселелері шешілді. Сонымен бір қатарда аймақтарды басқару үшін дарғы, бекеттер, тамғаш және басқақтар тағайындалды. Моңғол мемлекетінің қоғамдық құрылысы. Қоғамдық құрылысы. Моңғол мемлекетін Шыңғыс хан жеке басқарды. Империяны 95 түмен әкімшілік билікке бөлді. Әрбір түменде 10 мыңдай адам болды. Әрбір мыңдық 10 жүздіктен, әр жүздіктер ондықтардан тұрды. Басқару жүйесі ондықтан басталды. Шыңғыс ханды қорғайтын жасауыл кешіктен деп аталады. Түмендер аймақтарға бөлінді. Аймақтар мен түмендерді және мыңдықтарды басқару Шыңғыс ханның ең жақын туыстары мен қолдаушы ақсүйек нояндарға тапсырылды. Моңғолия аумағы мен халқы 3 әскери әкімшілік аймаққа бөлінді. Біріншісі сол қанат жоңғарлар, екінші орталық қанат күл деп аталды, үшіншісі оң қанат барунғар. Мемлекеттің басшысы заңы жасақ деп аталады. Бұл екі бөлімнен тұрған. Бірінші бөлім Шыңғыс ханның өзі айтқан нақыл сөздері мен ел басқарудағы кейбір басты мәселелер жөніндегі шешімдерден тұрды. Екінші бөлім әскери азаматтық істерді орындаудағы жалпы заңдар мен оларды орындамағандарды жазалаудың түрлі ережелерінен құралды. Жасақ бойынша үкімет билігінің жоғарғы органы құрылтай болды. Ол жылына бір рет жаз айында шақырылды. Онда басты мәселе алдағы болатын соғыстың жоспары талқыланады. Моңғолдардың Қазақстан жерлерін жаулап алуы. Моңғолдардың алғашқы жаулап алудың құрбаны болған Сібір жерлері. 1207-1208 жылдардың қысында Шыңғыс ханның үлкен баласы Жошы Енесей қырғыздарын және Сібірдің оңтүстігінен басқа да орман халықтарын бағындырды. 1207-1209 жылдары Шыңғыс хан бастаған моңғолдар Таңғұттық Сися мемлекетін жойып, шапқыншылықпен басып алса, одан кейін ұйғырларды өздеріне тәуелді етті. Ұйғырлардың басқарушысы Идіқұт Баршық өзін Шыңғыс ханның вассалы деп таныды. 1215 жылы олар сол кезде Сызин мемлекетінің астанасы болған Чужундині, қазіргі таңдағы Пекинді басып алды. 1227 жылдың қарсаңында Қытай империясы Хуанхэ өзенінің солтүстік жағасындағы бүкіл иелігінен іс жүзінде айырылды. Моңғолдардың Қазақстанға жорығы. Шыңғыс хан, Найман, Керей, Жалайыр сияқты Моңғолия жеріндегі түрік тілдес халықтардың қол астына қаратып, көрші жатқан елдерді жаулап ала бастайды. 1207-1209 жылдары Шыңғыс хан таңғұттардың мемлекетін, одан кейін Тұрфан князьдіктерін өзіне қаратып, ұйғырларды бағындырды.
1211-1215 жылдар аралығында Қытай жерін басып алып, олардың тас атып дуал құлататын, от лақтырып өр шығаратын соғыс техникаларын қолға түсіреді. Өзіне көрші жатқан жерлерді жаулап болған Шыңғысхан енді Орталық Азия мен Қазақстанға көз тігеді. 1217 жылы күшіліктің жетісудағы иеліктерін басып алуға Жебе Ноянды аттандырады. Жебе Ноян бастаған монголдар діни қысым жасамау ұранына басшылыққа алды. Күшіліктің мұсылман дінінің жақтаушыларға тізе батырып отырған кезінде сай келген бұл жергілікті халықтан қолдау тауып, монголдарды құшақ жая қарсы алады. Монголдар 1218 жылы Жетісу жеріне енеді. Шығыс Түркістан мен Жетісуды басып алғаннан кейін Қазақстанның оңтүстігі мен Орта Азияға жол ашылады. Оның бас себебі 1218 жылы Шыңғысхан жіберген 450 адамы бар 500 түйелік сауда керуені Отырар қаласына келіп жетеді. Керуеннің сауда жұмысынан гөрі жансыздық іс-әрекеттің мақсат еткені білген Отырар билеушісі Ғайрыхан Хорезм шахпен келісе отырып, керуенді тұтқындатып, адамдарын қырғынға ұшыратады. Бұны тарихта Отырар опаты дейді. 1219 жылы ұзын саны 150 мыңға жететін қолы Ертістен Сырдарияға қарай жылжиды. Жошы Сырдарияны бойлап Қыпшақ даласына бағыттады. Сығанақ қаласы 3 айда Шағатай мен Үгедей Отырарды қоршауға алады. Ашнас 15 күн қарсыласады. Хорезм шах көмекке жіберген Қараша хаджи монголдарға беріліп, қақпаны ашқаннан кейін қала жеңіліске ұшыраған. Бұл Отырар қаласының 6 ай бойы монголдарға қарсы күресуі. Шыңғысхан мен кіші баласы Төле екеуі Бұхара қаласына бет алады. 1219-1220 жылдары Сыр бойында қалалар толығымен монголдардың иелігіне көшеді. 1219-1221 жылдары Шыңғысхан Орта Азияны басып алды. 1219-1224 жылдары Шыңғысхан Орта Азия мен Қазақстанды толығымен басып алды. Жаулап алудың зардаптары, монғол шапқыншылығының зардаптары орасан зор болды. Жетісу аймағында шапқыншылыққа дейін 200-ден астам елді мекендер болса, одан кейінгі 12-14 ғасырларда аймақта бар жоғы 20-ға жуық қала мен қоныс жайлар қалған. Ұлыстардың құрылуы. Шыңғысхан жаулап алған жерлерін өзінің 4 баласына бөліп береді. Қазақстан жері оның 3 баласының қоластына қарады. Бөліп берілген жерлер ұлыс деп аталады. Жош ұлысына шығысы Ертіс өзенінен батыс Еуропа жерлеріне дейін, Шағатай ұлысына оңтүстік шығыс Қазақстан мен Орта Азия жерлері берілген. Ұлыстың орталығы Алмалық, жазғы ордасы Куяш. Үгедей ұлына батыс Монғолия мен Алтай, Тарбағатай, Ертістің жоғарғасы бойындағы жерлер қараған. Ол ұлы хан атағын алғаннан кейін Архонда Қарақорымда тұрған. Төле ұлысы Монғолияның өз жері. 1259 жылы ұлы хан Мөңке қайсы болған соң Шыңғысхан тұқымдарының арасында талас шиеленісе бастаған. Шыңғысхан және оның ұрпақтарын жаулап алған жерлері картада көріп тұрғаныңыздай. Назарларыңызға үлкен рахмет.